Достар, сіздермен Юбар KZ каналы үшін. Бүгін біз FIFA 19 түсіреміз. Сасамыз. Біз енді 82-міз. Общий рейтинг 82. Составымызда Кепа, Арисала, Балага бар. Міне составымыз. Бүгін біз енді не мақсат қойғанда сол не істесек болады. Қазір ойыншылар көрсілік. 80-дер. 80-дер жаса. Качество элита қоса болды. 82 Габриэль Кепа. Паулиста қанша? Паулисто қанша? Босас, босас. Габриэль. Паулисто 2 миллион 449 мың 520 теңге дейді. Қымбаты Перин дейді. Перин. Бізде 182 мың 700 теңге бар. Ганнабри көш, Ганнабри. Қане Асен Баварияның Бавария команда Бавария Бавария рақтайды. Бундеслига. Бундеслига Бавария. Бавария. И Боруссия. Боруссия и Бавария қане? Ладно, давай. Байерн Мюнхен. Ганнабри, Ганнабри. Хамес 86. Коман Родригес. Нойер. Нойер. Ганнабри қан скорость көрдік? Ганнабри. Міне Гнабри деп қойыппын ғой. Ганнабри. Скорость 94. Тоқта. Не дейді ол? Особый прием. Разворот на 360 дейді. Градусқа. Ганнабри. Тиаго тұр ғой Барселонадан. Тиаго Алвес па? Тиаго Алькантара. Радуга сет дейді. Радуга дейді. Neyse Tiago sokuldunuz mu? Иә. Witsel. Ацел Вицел. Вицел хороший игрок. Хамес Радугас қанша? Сап қой Хамес. Бау, не Е, біз матч ойнайық. Высотак ма? Ана, Алькасер қанша? Пако Алькасер. Роберт тұр, Роберт Левандовски. Лева. 88 ба? Алькасер жазған. Сіздер білесіздер, Модрич алтын доп алды, соған қарай рейтингінің көтерілгенін. Ана Пако. Пако емес қой. Пако Алькасер. Пако Алькасер жоқ. Қазір несі бар ғой? Беш, беш. Пако деп жазсаңыз, Пако. Жоқ, жаздық қой, қазір ғана. Алькасер. О, мүмкін Напада, нап. Качествосы басқа шығар оның. Пако. Пако дей салайық. Көрдің бе, табылмайды екен. Ондай болса Нападающий дес. Нападающий. Нападающий позиция. Қандай? Напа? Атакадаш, атакадаш мен. Fagner. Фагнер, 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 Фагнер. Исаак. Филипп міне Алькасер. Пако айттым ғой, 80 емес деп ол. Филипп қанша? Филипп. 79. Алайық та Филиппті. Ақша жетпейді ғой, 1 миллион. Йо, Павардты көр. Санчо. Павардты көр. Санчо қандай? Санчо қандай? Санчо. Дану Мессиді көреміз а. Қанша теңге тұратынын. Санчо. Минимум Санчо. десе, 100 деп тұрса да 100 ақ теңге. Санчоның статистикалары көрген Санчо. Санчо тұр ғой, Санчо. Ой, о, 88 быт қой. скорость. Үш гол. Ле, удар 57 ақ қой. Радуга Сильва керек, Радуга ма? Сит, сит. Бәрін бәріміз жасаймыз а. Изменить дейміз а. Изменить дейміз а. Барселона ма? Барса. Ла Лига. Барса. Көрейік енді Барсадан. Малком, Месси. Қанша теңге? Малком қанша теңге шынымен? Малком қымбат қой, Малком. Радуга, Радуга істемейді ғой. Мессидікін көрші, Радуга ма екен? Радуга істейді дейді ғой. Месси істемейді. Разворот на 60 дейді. Каучиньо. Каучиньо. Каучиньо мықты игрок. Радуга істейді. Каучиньо қанша теңге? 4 миллион тұра ма? Мунир. Осы жақсы ойнап келе жатыр. Мунирді ала саламыз а? Ақша, бақ кім оны келеді, бақ. Суарез дұрыс. Тест дегенді көру керек еді. Бар та қанша теңге тұрады дегендей ше. Осы позиция Г дейміз ғой. ГК. Ворота. Сили центр. 87. 87 5 миллионнан артық сатады екен ғой да. Енді біз атакаға шығайық. Рейтинг көтеру керек. Рейтинг көтеру. Состав көрдік қой, рейтингті не Улучшить да? кімді? Кімді улучшить? Талисканы. Кепаны улучшить салайық. Өйткені бізге вратарь керек қой, нормальный болу керек қой вратарь. Кепа ма? Челсидікі ғой. Неймар бар, Неймарды улучшить үшін оның өзінің несі болады, сондай керек үшін. 209 мың кетеді екен, ё-моё. Бітті қоссыз. Кепа. Арисала-балага. В общем, ешкімді улучшить етпейміз. Кеттік біз атакаға, с атакаға. Равная игра қиын бұл. Ойнай аламын. Ойнасын. Спокойно. Бұл да біз атак сияқты емес қой. Кепа. Сен аналарға өтіп кетеді ғой. Сен білесің бе, бұл жақта 70-тердің өзі жақсы ойнайды. 70-термен ойнап көргенмін, ұтып қалғанмын. Мешок сатқан сені. Сен де мешоксың ғой. Болса, ма, 60 ба сатсаң? 60 ба? Ал үйір бар бізде. Үйір бар, өзіміз ғой біз. 76 бірақ. 84 ба? Халк. Халк. Демек, тақ тесіліп қалды ғой. Халкты көру керек еді, шынымен қанша теңге тұратынын. Маған қайда ойнайтынын білмейміз ғой. Әшейін Халкты біз үйренеміз. Неймар бізде особый прям Радуга. Ладзана. Зиданский. Зиданский финт. Бұны көбінесе Зидан жасағандықтан Зиданский деген. Угловой фук гол. Акбонна деген тест бітті ғой тай. Талискан баса. Етеміз, триппер алып болдық. Я, какой триппер? А, я трипперді аламыз, өйткені ертең бізге Тоттенхэм бір эмблемасын тегіннен тегін бере салады. Бізде 9 эмблема бар одан. Сонда триппер аламыз, ертең 80 плюс игрок аламыз еще. Одан бізге кім түседі деп ойлайсыз? 80 плюс игроктан кім түседі деп ойлайсыз? Соны комментарияға жазып кетіңіз. Халк. Білмейді. Қосымша дауыстар естілсе кешіріңіздер, ол біздің қарындас, в общем. Кепа. Сони KZ ойнап отырса да, е. Сони KZ бытшын жатыр. Сони KZ-тің бытшын шығарамыз айтшы. Бізде Кепа бар, шы. Кепа. Арисала-балага. Сіздер Сони KZ танисыздар ма? Жоқ десеңдер, ә? Aa, ол біздің досымыз сәл. Жоқ. Шындық қойсады, очкодан өткізші. Андерсон, Талиски, Зиданский. Неймарға берсейші. Ай, дауды келе ғой. Аз Неймар Финт. Перес. Финт, Радуга. Бірақ Радуга өте алмай қалды. Қауіпсіз болмай қалды, көріппіз. Көріпсің бе, итеріп өтіп кету керек. Неймар, Неймар Барса ораласыз ба? Неймар орала ма Барсаға? Неймар Барсаға оралмайды деген ойдамын. Өйткені Неймар ше, Неймардың орнына ойнайтын Дембеле бар. Каутиньоға шейін бар ғой. Бұл жастағысы Видаль десе? Бұл жашта ойнайын десе Видаль. Ертең бізге Каутиньо түсіп кетсе ғой. Неймардың орнына ма? Ана, мынаны финт ойласын да. Түн финт жасап қояды бұлар. Бір, Навес. Навес. Неймар. Неймар. Гол. Гол, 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 гол. Не істеп тұрған қарасын, мақтаншақ. Ой, мақтану керек қой ана бұл жерде. Жынды билеп қояды ғой дискотекаға апарып. Неймар. Караптың сыртынан теуіп, караптың ішіне келіп билей ма? Халк тұр жақта, Халк. Оларда Халк бар екен. Халк алыстан страшно теуеді. Сіздер Халкты білесіздер ме? М, лайк. Пиццаро. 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 Халкқа берді Халк. Бірақ Халк ұнамайды маған. Бұдан Халк жасау. Ауытқа дерсің. Ауытымыз айдала қалған. Пиццаро деймін. Аргентинский пицца. Маған Халк көтереді болды. Халк па? Пиццаро ғой. Пиццаро, Пиццаро. Пиццаро, Пиццаро. Бұл FIFA Mobile'дің ше бір матчы қысқа деп ойласам, сөйтсем 11 минут болып кеткен ғой уже. Бір мен состав көрсетіп жатыр, мынау мынау дедік. Калехон не істеп тұрған қандай? О, Калехон. Калехон, Хосе Калехон. Лора Лотсоно. Лотсоно, бірақ саналмайды. Офсайд қой. Лотсоно скорс бізде деген керемет қой. 105. 105 қой, 105. Бізге ертең Харри Кейн деп тұрса да. Харри Кейн. Крученый. Крученый. Алып алды анау бізден допты. Болмайды ғой бұл, болмайды. Неймар деген мақтана береді десең не? Ошибка. Соединение бітті. Сау болыңыздар, в общем, видео ұзақ болып кетеді.